Жұмысшы мамандығының беделі қандай? Қызылорда қызмет көрсету және сервис колледжінде өткен қалалық мәслихаттың құқық қорғау және әлеуметтік қолдау жөніндегі тұрақты комиссия отырысында қарапайым жұмысшылардың бүгіні мен болашағы сөз болды. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Елбасы тапсырмасымен баршаға арналған тегін кәсіптік техникалық білім беру жобасының жүзеге асырылып жатқаны белгілі. Бұл ретте біздің өңірде де нәтижелі жұмыстар бар. Мәселен, кәсіптік колледждердің материалдық техникалық базалары жаңартылып, оқу ғимараттары күрделі және ағымдағы жөндеуден өтті. Ұстаздардың дені білімін жетілдірді. Бүгінгі таңда 163 біліктілік бойынша 22428 студент кәсіптік мамандықты игерсе, оның ішінде 6230 жас жұмысшы мамандықты таңдаған. Комиссия отырысында мамандар мемлекет тарапынан қолдау тапқан саланың бүгінгі жетістігін ортаға салды. Қалалық мәслихаттың тұрақты комиссиясының күн тәртібіне сәйкес осы жастардың кәсіп техникалық білім алу мәселесі қойылып, ол мәселе біздің осы Қызылорда қызмет көрсету және сервис колледжінің базасында өткізілуінің өзінде үлкен мән бар. Өйткені мына біздің аймақ басшысының тікелей қолдауымен 2013-14 жылдары біз облысымыздағы колледждер арасында бірнеше колледждерде бір қатар даярлатын мамандықтарды салландыру нәтижесінде жаңадан 23 мамандық ашылды. Сөйтіп 17 мамандыққа мемлекеттік тапсырыс орналастыру тоқтатылды. Бұл дегеніміз балаларымыздың ең бірінші кезекте білім беретін білім ұйымдарының мынау материалдық техникалық базасын нығайтуға, біздің студенттеріміздің сапалы білім алуына, одан кейінгі соңғы нәтижесі оларды жұмысқа тұрғызуға үлкен өзінің септігін тигізіп келе жатыр. Биылғы жылы республикалық бюджет есебінен 1515 бала жұмысшы мамандықтары бойынша жолдамамен арнайы оқу орындарына қабылданды. Қыз балалар тігінші, аспазшы болуды қаласа, ер балалар дәнекерлеуші, ағаш ұстасы, жиһаз жинаушы болуды мақсат еткен. Десек те, әрбір маманның білім көрсеткіші жұмысқа тұру нәтижесімен белгіленеді. Қазіргі таңда біз осы жастар қатарынан 250 адамды оқу орындарына жіберіп, тегін білім алып, 29726 теңге стипендия алып отыр мемлекет тарапынан. Өз кәсібін кәсіпкерлікті дамыту бағдарлама аясында биылғы жылы 153 адамға несие алуға жоспарлансақ, бүгінгі күнге 41 адам несие алып, оның ішінде 10 адам жастар қатарынан несиелерін алып, қазір кәсіптерін өздерін дөңгелетуде. Оқу жылының басында осы тұрақты комиссиямен келіп, жалпы біздегі бүгінгі болып жатқан жағдайларды және де соған байланысты негізгі мәселелерді соны қарап, талқылап осы колледжде отырмыз. Әрине, колледжді көріп шықтық, жаңа өздеріңізді көрдіңіздер, өте керемет. Бүгінде индустриалды инновациялық тұрғыдан дамудың аймақ экономикасына ықпалы турасында аз айтылып жүрген жоқ. Яғни Шалқия цинк кен орнының қолға алынуы, Шиел ауданында ванадий, цемент, әк өндірісінің игерілуі, облыс орталығында шыны зауытының салынуы жұмысшы мамандарға деген сұранысты арттыра түсті. Сол себепті облыс басшысының қолдауымен 2014 жылдан бастап мектеп бітіруші түлектеріміз Ресей еліндегі жоғары оқу орындарында білім алып жатыр. Келер жылдан бастап сол мамандарымыз өңірдің аграрлық техникалық салаларының дамуына өз үлестерін қоспақ. Ол үлкен серпіліс деп есептеймін. Өткені бұған дейін бұндай кездесулер болмаған, бұл жақсы бастама. Өткені кәсіптік және техникалық білімге қазір елбасының өзі үлкен мән беріп отыр. Тұрақты комиссия отырысында мамандарға студенттер тарапынан сауалдар қойылып, тұшымды жауаптар алынды. Шетелде оқып келгендерге ғана емес, өз жерімізде білім алып жатқан жастарымызға да барынша қолдау көрсетілетіні айтылды бұл жиында. Балауса Қасымханқызы, Ахан Алиев, Досхан Сәтбай, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.